Ассоциация деловых женщин Казахстана была сформирована в 1995 году. Основателем ее является президент Сарсенбаева Раушан Бергенбаевна. По всему Казахстану более 21 подразделения. Имидж ассоциации – это работающие женщины-предприниматели. Қазақстанның іскер әйелдер қауымдастығының екібастұздық филиалындағы кездесуге осы қауымдастық мүшесі болуға тілек білдірген қолынан іс келетін әйелдер шақырылыпты. Екібастұз қаласы бойынша іскер әйелдер қауымдастығының атқарушы директоры Әлия Бапаева қауымдастық туралы толық мағлұмат беріп өтті. Шараның мақсаты іскер әйелдер қауымдастығын көпшілікке таныстыру, тәжірибе алмасу, жас кәсіпкерлерге көмек беру. Основная цель сегодняшней встречи. Бүгінгі кездесудің негізгі мақсаты Екібастұз қаласының кәсіпкер әйелдеріне Қазақстанның іскер әйелдер қауымдастығының немен айналысатынын айтып түсіндіру. Қауымдастықтың елімізде 28 жылдан бері жұмыс істеп келе жатқанын, қандай тапсырмаларды орындап, қандай міндеттер атқаратынын жеткізу. Сонымен бірге мемлекеттік кірістер басқармасы өз жұмыстары жайында айтып, Қазақстан Республикасының заңдарындағы өзгерістерімен таныстырды. Бүгінгі біздің қонақтарымыз қауымдастық мүшесі лігі болсам деп ниет білдіріп жүрген кәсіпкер әйелдер. Қазір олар біздің қатарымызда емес. Бірақ бүгінгі таныстырылымдық кездесуден кейін біздің қатарымыздан көрінеді деп ойлаймын. Жергілікті қауымдастық жетекшісі Шаттық Сүйінішева кездесуге қатысушыларды Қазақстанның іскер әйелдер қауымдастығының мүшесі болуға шақырды. Сейчас у нас в команде Қазір біздің командамызда 10-13 адам бар. Тілек білдірушілерді қауымдастық қатарына өтуге шақырамыз. Қауымдастықта біз өзіміз туралы айтып, білгендерімізбен бөлісеміз. Өйткені әр бизнестің өз сұрақтары бар. Осындай кездесулерде ақыл кеңестерімізді айтып, қандай да бір мәселелерді шешуге көмек беруіміз мүмкін. Сондықтан Екібастұз қаласының іскер әйелдер қауымдастығының мүшесі болыңыздар деп сіздерді шақырамыз. Кездесуге сонымен бірге Екібастұз қаласының мемлекеттік кірістер басқармасы өкілдері қатысып, жалпыға бірді декларациялау туралы декларацияны толтыру және тапсыру тәртібі жөнінде айтып берді. Вот вы как физическое лицо представляете свои доходы, свои все, что у вас имеется, акции, допустим, дивиденды. С 1 января 2024 года. 2024 жылдың бірінші қаңтарынан бастап бізде жалпы декларациялаудың үшінші кезеңі басталды. Оған жеке кәсіпкерлер, заңды тұлғалардың басшылары, құрылтайшылар мен олардың жұбайлары қатысады. Олардың бәрі декларацияны 2024 жылдың 15 қыркүйегіне дейін тапсырулары міндетті. Биылдан бастап тұрғылықты жері бойынша декларацияны тапсырудың бірыңғай күні бекітілді. Декларацияны мобильді қосымша, электронды үкімет порталы арқылы және екінші деңгейлі банктердің мобильді қосымшалары арқылы тапсыруға болады. Айта кететіні, Екібастұз қаласының мемлекеттік кірістер басқармасы бұндай көшпелі кездесу семинарларын күнделікті өткізіп тұрады. Ал енді декларациялау туралы толық мағлұматты мемлекеттік кірістер басқармасында ұйымдастырылатын ашық есік күндерінде білуге болады. Бұдан басқа басқарманың Инстаграмдағы ресми парақшасында ақпарат алуға мүмкіндік бар.